бұлтыргізді алматылықтардың тұнышын бұзған күдікті Дәурен Әлеуханов. Ол қасында Мәрлен Шалабаевпен бірге қымбат көлікті есірткішегіп алып басқарған. Кейін полицейлердің күдігін тудырса керек, тәртіп сақшылары оларды тоқтатпақ болыпты. Бірақ қос азамат ешкімге құлақ аспай қаша жөнелген. Полицейлер темір тұлпардың үш дөңгелегін атып тежемеске амалдары қалмапты. Бірақ тоқтатқан соңда қос азамат 10 минуттай көліктен түспей қарсылық білдірген. Ал Land Cruiser-ден бронежилет, автомат, аңшы пышағы, толы оқ жатар мен жауынгерлік жарылғыш зат табылды. Күдікті Дәурен Әлеуханов ұстала салғанда қару жарақтың өзіне тиесілі екен, нәрі оның аңшылыққа арналғанын айтқан екен. Тек есірткіден елірген есі енді кіріп, бұл заттарды менікемес дегенге көшкен. Берген жауаптарын мұңғы бұлтқан ол кінәсін тек ішінара мойындап отыр. Тіпті жарылғыш затты тәртіп сақшылары көлігіме салып жіберуі мүмкін дегенді де алға тартпақ болды. Дегенмен істегі материалды көрген судья оның өтірігін шығарды. Айтпақшы, көлікті басқарған күдіктіге осыған дейін Шымкентте заңсыз қару ұстаған үшін қылмыстық іс қозғалыпты. Ол кезде 16 оқты сақтаған 23 жастағы жігіт жасаған ісін мойындап, өкініш білдіргендіктен тәртіп сақшылары түзелуге мүмкіндік берген. Сотқа келгенде берген жауабыңызды не болды? Өзіңіз байқап тұрғансыз. Көрсетіліп отырған дедегі нәрсе мен сіздің айтып отырған нәрсеңіздің арасында арақашықтық. Содан кейін сіз жаңағы біреу маған ұстап жібер деген қолыма келіп біреу басты, бойы кішкентай, анада деген жазу бар деген нені жауапты. Сен 22-ші қарашада ғана бастағансың. Есте болса, арнайы операция 12-ші қарашада түнгі 11-лер шамасында Назарбаев даңғылы мен Сәтбаев көшесінде өткен еді. Land Cruiser көлігін қару жараққа толтырған қос азамат тәртіп сақшыларына бағынбай қашқан. Ал заңсыз қару сақтап көлікке мас күйінде, оған қоса темір тұлпарды құжатсыз басқарған күдіктіге сот 15-ші қараша күні қамау туралы санкция берді. Аталған дерек бойынша ертең судья қылмыстық істің материалдарымен танысып, жарыссөзі өтеді. Жадыра Омаржан, Әсет Құндақбаев, Рашидин Якупов, Алматы телеарнасы.